Хей, бәріңе сәлем, достар. Достар, сіздермен бірге мен бүгін Жасұлан. Қалайсыңдар, достар? Достар, біз деген бүгін мүмкін емес паркур жалғастыратын боламыз. Кеше осы 10-шы ма, нешінші осы уровеньнен тоқтап қалған болатынбыз, 10-шы уровеньнен. Деген сразу бастап кетейік те. Так, мына жақта енді кеше осы жерден қалып қалдық па едік или басқа ма? Так, мына жаққа сразу секіреміз енді. Так, осы жерден қалған жоқпыз ба деп, по идее. Ой, ё, так, енді мына жақтан құлап, бастан бару керек па? Достар, айтпақшы, уже деген 2025 жылдағы осы алғашқы видеом мен. 2025 жылғыдағы ана видеолардың бәрі 2024-тегі видеолар. Осы үшінші стоп, по идее. Енді мынаған секіретін басымай жатыр, достар, орнынан секіретін деген қайтадан. Ой, так, мына жаққа келдік, ал қайтадан, так. 2,000 years later. Достар, әрең деген тағы да келдік. Уф, достар, бұл жол, о, достар, нормально, әрең дегенде міндік қой. Так, енді мына жаққа смело секіріп кетеміз енді. Ну не, так, ну вот, выживать ету керек па, не істеу керек бұда? Что-то выживать ету керек сияқты, бірақ мынау фейк кнопка ғой. Выживать етпейміз. Так, мына жақта что-то ақ блок тұр. Мұны сырын түсінбедім, короче. Қалай мына жаққа мінеміз екен или мына жақта орын жоқ? Так, мына жерде орын тұр, мына мен мініп көрейінші. Опа, енді мына жерге, мына жаққа секіре аламын ба, достар? Секіре алмайтын сияқтымын, иә, білмедім, достар. Қайтадан көрейік. 11-ші левел мынау әзірге енді. Е, мен бармаймын ма? Что-то түсінбедім, достар, маған түсініксіз болып істеген екен. Маған жетпейміз ғой енді. И так, мынаған қайтадан мініп көрейік мына жерден. Так, осылай басынан мына жаққа сразу жүгіріп кету керек екен ғой. Мына жаққа секіре алмаймыз ау. Көрейік сонда, соңғы рет шеттен басып қалу керек сияқты или мына жерде бірдеңе жоқ екен? Жоқ сияқты, секіре салайын. Так, болмайды, достар, мына жерде. Так, достар, жаңа ана жерде ақ болып тұр, мен түсінген сияқтымын, достар. Қараңыздар, мына кнопканы басқан кезде ана жақта ақ блок ашылады, соның ішіне кіріп кету керек. Көрдіңіздер ғой, достар, сразу жүгіріп көру керек, сол үшін алыстан басу керек. И тұрамыз да, так, мына жақтан жақын болмайды, иә, мына жақтан жақын. Енді жүгіреміз, достар. Ой, ой, басынан тез, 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 тез бол, достар, міне. Так, енді мына уровень, келесі уровень нешінші бұл? 12-ші левел. Енді біз мынаған қояр құлап кеттім. Так, басынан тез, тез бастаймыз. Так, мынаған мініп кетеміз. И енді басынан бастаймыз енді. Әне, тұрмай жатыр, бір shift басып қалу керек сияқты ма, бір мінілмей жатыр ғой, достар, маған. Так, о, так, енді қайтадан құлап кетпеу керек маған. Араға мынаға мінеміз ғой енді, мына лестницаға, мына ағаштың ең бірінші басына мінеміз. И мынаған енді құламайтын шығармыз. И сосын анаған болды ғой, по идее. Маған разве ебать, секіретін басылмай қалайын деп, достар, қайта тоқтап қалдым үлгеріп. Так, енді мына слаймға секіреміз, достар, батутқа. Опа, дәл, дәл. Мә, тайғанақпен, достар, мына тайғанақпен ойнай алмаймын негізі, достар, тайып кете береді бар ғой. Көрейік қайсы. Ебать, тайып жатыр уже, достар. Үстінен мүмкін емес қой негізі тайғанақта паркур вообще. Кіттай секірсең тайғанып кетеді, дұрыс секіре алмайсың, дұрыс мінбейсің. Енді қайтадан көрейік енді. Алатын шығармыз, көрейік. Бірақ достар мінуге болады екен, бірақ тайып кетеді. Так. Басын мына жаққа мінеміз. Мына жерге тұрамыз да енді мынаған міну керек қой. Тайғанамайтындай алып тұрып алайық мына жерге. Ыңғайлы. Оппа. О, енді мынадан мынаған ғой деп. Бұдан таянып кетпейтін шығармыз деп ойлаймын. Оппа. Болды. Так, енді мынаған тисе секіріп тастау керек достар. Так, достар, мен мына жаққа мініп алдым енді. Порталы не? Так, енді біз мынаған барамыз и анадан секіріп барады екенбіз. Так, түсінікті. Так, так, мына жақын секірме бастауға болатын еді ғой несі. Жақыннан бастай салайық. Мынадан и мынаған, опа, ебать, мынаның артында блок жоқ па, мен барса жерде. Мына отқа киіп кеттік достар. Енді осы болмайтын шығар. От болса секіру қиын. Күтейік, от болды как раз. Енді абайлап секіру керек. Одан кейін ана слаймға шығар, по идее достар. Секірейік. Оппа. Болды. Қата тұрмаңыздар. Нормально. Так. Мына мінегенді. Ой, жан құлап кетті ғой. Енді әрең дегенде мініп алдық. Енді мынаған ана слаймға секіреміз ғой енді. Оппа. Нешінші левел мына келген? 15-ші левел ма уже? Мыналарды тез өтіп тастаймыз, бұлар оңай. Осындай есі жоқ, осындай секретler болса негізі оңай достар. Ана алыс болып қалды ма, әлде секретін басылмай қалды ма білмеймін, бірақ. Бірақ өзіме осындайлар ұнайды, еще оңай. Мына көкке по идее. Енді қандай қылып түспейміз, а? Қызылға ма екен, не қылып түсетін зат жоқ, иә? Болды, мына қызылға секіре берейік. Енді алмазға. Алмаздан кейін изумруд. Изумрудқа. Алмаздан кейін енді изумрудқа. Опа, так енді. Мә, осы қиын достар, ана шаруақтың үстіне. Бір осындай майданға тұрып қалу ең қиын бар ғой. Басқа сосын ана темір. Темір қиын. Енді қай заманда мінеміз достар? Опа, ана қап қиын достар. Мүмкін емес десе мүмкін емес екен. Бірақ өтуге болады жалпы. Нешінші левел? 16-шы левел ма, по идее. Так, сразу тез басып тастайық онда. Оп, ой, енді тұрдым ба деп едім достар. Базар жоқ. Қиын қылып істеп тастапты. Ал мінеміз. И о, опа достар. Деген қайтсын. Маған ғой міне. Үстіне мүше істемеймін екен маған. Сап білмедім осыны. Дегенді қайттан келеміз, ей. Мына, опа, мына мүше дедік. Соны мына жаққа дейін жетіп алдық енді, мынаған енді құлап кетпеу керек. Ой. Мынаған мініп алдық енді біздер. Мынаған бірден секірсек жетпейтін сияқтымыз, мынаған көрейік. И мынаған болды достар, мынау бізде 17-ші левел. Осылар қиын әсіресе достар бар ғой. Так, достар, енді мынаған енді ана құлап кетпей, ана финишқа бару керек болып болды. Мына 18-ші левел. Енді сразу тез-тез. Бұл видеода мен енді көп левел өтетін шығармын деп ойлаймын жалпы. Маған енді бір попытка өте алмайтын сияқтымын. Білемін достар. Тез-тез басынан бастаймыз енді. Өйткені ұзақ болып кетуі мүмкін достар видео. Тез-тез, тез-тез. Уақыт тоқтатпай жасап тастау керек. Осы фиништің соңына жеткен кезде бір подарка береді деймін, бірдеңе дейді достар. О, болды, 19-шы левелге сразу келдік. Қиын достар. Подарка береді дейді, сол подарканы алып алып. Қандай подарка екенін өзіме де қызық болып тұр, әлі көрсеткен жоқ деп. Ана лестницаға екен ғой. Ема, құлап кеткен емес пе? Shift басып тұра алу керек сияқты. Сондай сияқты, достар, әйтпесе қиындау. Енді аспанға қарап секіріп жіберейік. Опа, дәл, достар. Енді ана ағаштың басына дейін енді. Опа. Смело, достар, әзір. Енді мынаны да сөйтеміз ау. Дұрыстап мынаған бірден бара алмаймыз, иә, мынаған. Болды, мынаған смело кіріп кетеміз, болды. Опа. Мынада выжить ететін міне. Енді көріп алайық қазір. Басып жіберейін. Жіберген жоқ па естеді. А, мынау екен ғой, достар, түсіндім, түсіндім. Сразу басып жібереміз. Опа, міне, достар. Көрдіңіздер ғой. Енді ана жақта жабық тұр ғой. Мынаған мініп көрейік. Ә, достар, жаңа бір басқанды өту керек екен, ағанда. Өте алмай қалсаң, мына жақпен келесің ше. Өткен басқа кнопка жоқ қой. Көрдіңіздер ғой, достар. Басқа жерлерде кнопка жоқ или бар ма? Жоқ сияқты негізі. Басқа жерлерде кнопка жоқ, иә, достар. Жаңа бір басқанды өте алу керек екен. Екеуіне де істеле ма осында, қалай? Тексеріп көрейікші бір. Мына жақтан қоя салайық, енді не істейміз? Достар, көрейікші, тез. Басылды ма? Басылған екен, достар. А, достар, білдім. Бір басқанды өте алу керек екен, түсіндім, түсіндім. А, мына жақтан бара алмайды екенбіз, оны лестницадан барамыз. Тез, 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 достар, уақыт жоғалтпау керек, тез, тез. Жақтан секіре саламыз, ей, достар, алысырақ тұрып тез, тез жүгіру керек. Ебай, тез, тез бол. Үлгермейтін сияқтымын. Үлгермейтін сияқтымын. Ебай, келген кезде жауып қалды ғой, мүмкін емес қой, достар. Скорость қосу керек, достар, скорость. Жүгіріп алыстан тұрып басып жібереміз. Жүгір, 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 жүгір. Тез, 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 бол, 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 бол. Вот, достар, мінекей, болды. Экран жабылып қалды. Енді, мә, достар, жабысқақ заттар осы ұнамайды. Бірақ кіттай не алысырақ ұшсаң, ұстап алады да, өрмелеп міне қоясың. Бірақ анау стенамен жабысып жүретін сияқты, мына жақта ресет жоқ па? Төберекке бару керек, мына слайммен секіреміз онда үстінде, по идее. Мынаған ғой енді. И сосын мынаған болмайды екен, достар, мынаған бармасақ. Өйт, мына жақта ақ бірдеңе тұр ғой, че-то. Мынаған мінеміз и опа, ана, достар, дәл осылай ұстап қалдық, көрдіңіздер ғой. Деген мынаған қиын болады да. Тез жүрген кезде бір жай жүреді, бір ұстап қалады, дұрыс секіре алмайсың мына астынан негізінде. Қайтадан опа, осындай екі блокқа әрең секіріп тұр ғой негізі. Мынаған секіре алмайды ғой. Енді мынаған міне алдық, енді мынаған, опа, достар, енді мына стенаға жабысамыз ғой, по идее, басқа есеп жоқ енді. Осылай кетеміз, құлап кетпеу керек енді, достар, бастысы ше. Енді мынадан жүреміз. Енді басқа есептер жоқ енді, болды. Мына жақта есеп жоқ. Енді о, мынаған жабысатын сияқтымыз или мынаған жабысатын сияқтымыз или слаймға ма? Кәне, жабысып көрейікші, достар, мынаған. Или слаймға ма екен, жабысып көрейік. Сол слаймға екен ғой. 22-ші левелге кетіп қалды, достар, уже деген. Мынаған мініп кетеміз смело. Мә, тайдырмай, тайдыратын ба еді, тайдырмайтын ба еді? Тайдырмайды деп, по идее. Бірақ мен биік кететін, достар, қазір. Осы блокта осындай жай жүргізеді адамды. Мынаны осыдан абайлау керек. Мынаның үстіне міне, былай секіре салайыншы. Құлап қалған жоқпыз, иә? Ой, мә, достар. Басын тез тез басып жатсам, оған смело мініп кетемін осында, қазір қарап тұрмын. Опа, мынаған мінейін. И опа, әне, көрдіңіздер ғой, достар. Енді бізде яри анаған. Басқа енді вариант жоқ. Опа. Енді мынаған ғой. Так, достар, мынадан қалай өтеміз енді? Саған түсінбей тұрмын. Ана жақтан ұстап тұрмай ма, айтпақшы? Жүгіріп өтсең, құламайтын шығармыз. Тексеріп көрейінші. Иә, достар, ұстамайды екен как раз. Ә, достар, мана темірді айта отырайық, дәл шықты ғой. Алмайды негізі осы темірді. Арасына түсіп кете бересің, еще тұра алмай қаласың. Достар, мына видео ұзақ болып кетпес үшін мен сіздерге кесіп тастаймын мына көп жерін, өткен жерлерін. Или тез қылып па, білмеймін. Короче, кесіп тастаймын сіздерге. Финишқа жақындаған жерімнен қосып жіберемін видеоны. Сау. Так, достар, мен осы жерге келдім. Жарты сағат өтті ма деймін осы жерге келдім. Достар, жаңа құлап кеткен болмады, енді басынан бастайық. Достар, так, достар, мен осымен видеоны аяқтаймын, өйткені ұзақ болып кеткен сияқты. Уже 24-ші левелге дейін келдік. Сіздермен бірге мен болмаған Жасұлан. Сау болыңыздар, достар.